Өзгеде жаңалықтар, тәуелсіз мемлекеттер достастығы сыйлығын келесі жылы екі бірдей қазақстандық компания еленуі мүмкін. Алматы көпір құрылымдары зауыты мен Келет компаниясы осындай беделді байқауда елімізді таныстырады. Аталған сыйлық тәуелсіз мемлекеттер достастығының өнімдерімен көрсетілген қызметтерінің сапасы саласындағы жетістіктері үшін конкурстық негізде беріледі. Екінші күн қатарынан тексеріліп жатқан Алматы көпір құрылымдары зауытына ресейден келген доцент Мария Юрасова тағайындалыпты. Наша комиссия проверяет это предприятие. Біздің комиссия бұл кәсіпорындардың сыйлық критерийлеріне сәйкестігін тексереді. Премияға өнімнің барлық кезеңдерін ескеретін 9 критерий бойынша баға беріледі. Тәуелсіздікпен тарихы тұспа-тұс келетін компанияның басшылығы бұл сыйлықты алуға өздерін лайықты деп санайтынын айтты. Пандемияға қарамастан зауыттың жұмысы қауырт көрінеді. На заводе разработан алгоритм. Зауытта пандемиядағы жұмыс алгоритмі жасалды. Міне бүгінгі күні зауыт пандемия кезінде де экспортқа өнім шығарады. Яғни бізде барлық мүмкіндіктер бар. Және біз осы сыйлыққа қатысу әлеуетіне иеміз. Және менің ойымша біз осы конкурста лайықты орын аламыз. Ал Келет компаниясы үшін бұл бірінші рет алынған асу емес. Осыған дейін алтын сапа иелері атанған бұл компания 2007 жылы Мадрид қаласында алтын жұлдызбен де марапатталған. 1992 жылы 4 адам боп басталған бизнес қазір әлемдік деңгейге шығып отыр. Тіпті құрылғалы бері мемлекетке 9 миллиард теңгеге жуық салық төлеп үлгірген. Мы служим Казахстану. Қазақстанға қызмет етеміз. Біз халықты ауыз сумен, жылумен қамтамасыз етеміз. Электр желілерін, сорғы станцияларын өндіреміз. Және егістіктерді суаруды, ауыл шаруашылығы саласында қызмет етеміз. Осыған байланысты біз осы күрделі кезеңде тиісті жоспарды орындағанымызға қуаныштымыз. Я хочу сказать, что эта организация не зря стала. Мен бұл ұйым алтын сапа сыйлығының лауреаты болғанын бекер емес деп айтқым келеді. Бұл біріншіден, екіншіден тәуелсіз мемлекеттер достастығы премиясына ұсынуға лайықты. Екі күнге созылған сарапшылардың бақылауы бойынша отандық компаниялар сыйлыққа лайық деп танылды. Шешім тек келер жылы белгілі болмақ. Айта кетейін, бұл мемлекет аралық байқаудың 29-шы отырысы. Ресей, Өзбекстан, Тәжікстан мемлекетінен 5 сарапшы келген. Сая Есімхан, Ялкунжан Ашымжанов, Алматы, телеарнасы.